Қазақстан телерадиокорпорациясы өз тарихында бұрын-соңды болмаған ауқымды ребрендингті жасады. Кешенді шара корпорацияның еншілес барлық медиа активтерін қамтыды. Әуелі ортақ дизайн мен логотип жасалды. Кейін телеарна атаулары ауыстырылды. Мәселен, Орал арнасы Ақжайық, Петропавл Қызылжар, Өскемен Алтай болып өзгерді. Өзге аймақтардағы телеарналар да жергілікті географиялық ерекшеліктерге сәйкес жаңа атауға ие болды. Ал Павлодар облыстық телеарнасы Ертіс болып аталды. Қазақстан телерадиокорпорациясы төрағасының орынбасары Серік Егізбаевтың сөзінше, бұл атаудың тарихи мән-маңызы зор. Елбасымыз бастап берген рухани жаңғыру бағдарламасының аясында, соның бағытында қоғаммен бірге, елімізбен бірге осындай жақсы дамып өзгеріп жатырмыз. 52 жыл үлкен Павлодар, үлкен терең тарихы бар, үлкен маңызы зор, ұжым көп жақсы-жақсы егістерді атқарған қаналыңыз бүгін жаңа атаумен, құтты атаумен, Ертіс атаумен аталып жатыр, сол құтты болсын дегім келеді. 7-ші қараша облыстық телеарна жылнамасындағы маңызды даталардың бірі. Мысалы, 1965 жылы алғашқы бағдарлама эфирге шықса, бүгін көпшілік қауымға Ертіс телеарнасының таныстырылымы өткізілді. Нұр Отан партиясы облыстық филиал төрағасының орынбасары Илья Теренченко Ертіс телеарнасының тұрақты көрермен екенін алға тартып, павлодарлық журналистердің кәсібилігін жоғары бағалайтынын айтты. 52 года двигались в правильном направлении. Когда-то сохранили это здание, оборудование, модернизировали его. В те трудные 90-е годы создавали команду, которая находилась, может быть, где-то на волоске до распада. Но она сегодня здесь, она показала людям, что коллектив журналистов, представителей средств массовой информации в Павлодарской области очень сильный. Ертіс телеарнасы өз көрермендеріне бірегей телевизиялық жобаларды ұсынып отыр. Мәселен, соның бірі «Сыңар сезім» бағдарламасы. Жоба мақсаты өз жұбын табалмай жүрген жандарды табыстыру, отбасын құрмаған жастарды бір-бірімен таныстыру. Бір қарағанда сауықтық бағдарлама болып көрінуі мүмкін жобаның мән-мазмұны қозғайтын тақырыбы бүгінгі күннің ең бір өзекті мәселесін қамтиды. Жиынға қатысқан жергілікті зиялы қауым өкілдері телеарнадағы озық жобаларға жоғары бағасын берді. Мен бұны Ертісті жай деп қарамаймын. Ертіс мұхитына ұят деген Рамазан Тоқтаров. Мен бұны үлкен бір жақсылық нышан деп ойлаймын. Болашақта павлодарымыз мүмкін Ертіс болар. Мүмкін осы облыстың өзі Ертіс болар. Міне соның нышаны, соның алға бастауы деп мен есептеймін. Міне сондықтан мен реформатор деп отырмын. Енді мен жақында ғана бір осы куәсі болдым. Бұл жаңа «Сыңар сезім» деген бағдарлама болды. Сонда Құдай ау сағат 11 ме 12-де кетеді екен. Мен айтамын, сіздер түнімен істей бересіздер ме десем, я біздің жұмысымыз осылай дейді. Ертіс телеарнасының тағы бір өзгешелігі екі тілді жүргізушілердің хабарды қазақ және орыс тілінде қатар жүргізе білуінде. Бұл телеарнаның кадрлық әлеуетін білдірсе керек. Бұдан бөлек компанияның өзіндік өнім көлемін жылма-жыл артуда. Аптасына 20 сағат бойы телеарна тікелей эфирде хабар таратады. Бұл көрерменмен байланыс жасауға сәйкесінше қазіргі телевизиялық тенденцияларға сәйкес болуға көмектеседі. Мы ежедневно вещаем 14 часов в сутки, да? 14 часов в сутки. Из них почти 5 часов – это наш собственный продукт. Тоже это очень большой труд. Мы могли бы ставить готовые сериалы, готовые фильмы, которым нам помогает, допустим, наша корпорация, телерадиокорпорация «Казахстан». Но, тем не менее, 5 часов из 14 – это наша собственная продукция, это наши креативные идеи, это наши передачи, это наша студия, это наши новости. То есть это очень большая заслуга, чему я особенно горжусь и выражаю благодарность своему коллективу. Көпшілік қауым телеарна жұмысына сәттілік тілеп, тілшілер мен жүргізушілерге алғысын білдірді. Шара соңында жиналған қауым Ертіс логотипі бар тәтті торттан дәм татты. Қуандық Танабас және Юрий Белевский, Ертіс Информ.